Спорт есірткіге қарсы. Қарағандыда халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне орай жеңіл атлетикалық жарыс өтті. Спорттық шараға 9 бен 30 жас аралығындағы барлық тілек білдірушілер қатысты. 26 маусым жыл сайын әлемнің біраз елінде есірткіні пайдалану және олардың заңсыз айналымына қарсы күрес күні атап өтіледі. Халықаралық датаға орай Қарағандыда белгілі бір тақырыптарға арналған іс-шаралар ұйымдастырылып отырады. 2022 жылы бұл шара тәуелді болмаңыз, еркін болыңыз ұранымен жеңіл атлетикалық жүгіріске ұласты. Что нужно сделать для того, чтобы человек... Адам нашақорлыққан берілмеуі үшін не істеу керек? Алдымен оны өзге әртүрлі бағыттарға қызықтыру қажет. Спорт салауатты өмір салтының негізін қалайды. Әрине, спорт дертті толық жояр панацея емес, шығармашылықпен де айналысуға болады. Мысалы, сурет салу, би, ән. Мұның барлығы адамның есірткіге және басқа да теріс әдеттерге елікпеуіне септігін тигізеді. Жарыстың ашылуы Тутығырдың алдында өтті. Шара басталмас бұрын қатысушылар бірлесіп жаттығулар жасаған. Жүгіріс қашықтықтарында өзгешеліктер болды. 9 бен 11 жас аралығындағы балалар 1500 метр, 12-15 жастағылар 2600 метр және 16 мен 30 аралығындағы ересектер 7000 метр жүгірген. Жүгіру мақсатымен барлығымыз осында денсаулық және салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында осындай шараға қатысқалы отырмыз. Әрине, қазір көп жасөспірімдер белгісіз әртүрлі заттарға еліктеп кетеді. Сондықтан дұрыс емес деп ойлаймын. Спортпен айналысу керек, дене шынықтырумен айналысу керек. Бұны 100% қолдаймын. Барлық спортшыларға қатысқан туралы сертификат табысталды. Кейбір жүгірушілерге арнайы медальдар мен ақшалай сыйлықтар берілген. Ақнұр Мұзатаева, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.